Жалғастырамыз. Жүргізушілер назарына, егер жедел жәрдем көлігіне жол бермесеңіз, 24.050 теңге көлемінде айыппұл төлейсіз. Телепатруль тобы мен жергілікті полиция қызметкерлері рейдке шығып, бірнеше құқық бұзушылықтарды анықтады. Көлік жүргізушілеріне әкімшілік хаттама толтырды. Атыраудағы жедел жәрдем станциясының мамандары қала көшелеріндегі автокөлік жүргізушілерінің жол бермейтіндігіне шағымданып отыр. Тіпті ауыр науқасы бар дабыл қаққышын іске қосқан көлік келе жатса да бейқам отыра береді екен. Осыны болдырмау мақсатында біз рейдке шықтық. Сәтбаев көшесінен мына Range Rover маркалы мемлекеттік белгісі 996 көлігі тоқтатылды. Ол сол жақындан өтіп жатыр. Менің артымда келген емес. Академиядан сіз жол берген жоқсыз ба? Езілдерден артта көлік. Жоқ, мен жол бердім. Менен өтіп кетті ол. Мән-жай түсіндіріліп, әкімшілік хаттама толтырылды. Рейтті одан әр жалғастырдық. Жедел жәрдем көлігінің алтын кесіп өткен мына 662 нөмірлі Лада көлігі тоқтатылды. Оған Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 598 бабы 2 бөлігі бойынша хаттама толтырылды. Ал Алмагүл ықшам ауданында келе жатқан мына көлікте жол ережесін бұзды. Хаттамасы толтырылды, енді көлік жүргізушісі әкімшілік жауапкершілікке тартылмақ. Былтырғы жылы 2017 жылы 19 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Қазіргі уақытта сол іс-шараны жалғастыру мақсатында рейдтік іс-шара ұйымдастырылып жатыр. Яғни жедел жәрдем автокөліктеріне жол бермеген автокөліктерге қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 598 бабы 2 бөлігімен 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әкімшілік айыппұл салынады. Рейдтік шара алдағы күндері де жалғасады. Эльвира Рахымжанқызы, Талғат Қуанышев, жаңалықтар қызметі.